бір жігіт туралы әңгіме айтайын. Аты Арсен дейік. Кәдімгі жігіт, жұмысы бар, отбасы бар, бала шағасы бар. Бірақ бір күні ол таңертең айна қарап тұрып, өз-өзінен шошып кетті. Көзінің астында көлеңке, кескінінде шаршау. Түнде тағы да кәніге әдет ұстап, интернетке байланып қалды. Бір видео, екіншісі, үшіншісі. Сөйтіп уақыт қалай өткенін байқамай таңғы 4-те ұйықтаған. Ал басқа адамға бұл мысал интернет болуы мүмкін. Біреуге темекі, біреуде алкоголь. Енді біреуде букмекерлік ойындар. Әркімнің өз Арсені бар. Сол Арсен бір сұрақ қойды. Мен мұны тоқтатқым келеді, бірақ күшім жетпей жатыр. Мен шыға алам ба осыдан? Деп сұрақ қойды. Бәлкім қазір тыңдап отырған сіздің де жаныңызда дәл осындай сұрақ жүрген шығар. Көп адам тәуелділікке ұяла бастайды. Мен неге тоқтата алмай жүрмін? Мен шынымен әлсізім бе деп ойлайды. Бірақ шындық мүлде басқа. Психологтардың дерегі бойынша әрбір 4-ші адам өмірінде кем дегенде бір психологиялық тәуелділікті бастан кешіреді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының статистикасы былай дейді бізге. Темекі тәуелді адамдар әлемде 1,3 миллиард. Алкогольді шамадан тыс қолданатындар 300 миллионнан асады. Онлайн ойынға тәуелді жастардың саны соңғы 10 жылда 2 есе артқан. Бұдан шығатын қорытынды. Сіз жалғыз емессіз. Тәуелділіктер әлсіз адамдардың әдеті емес, күшті адамдарды да құлата алатын күрделі механизм. Бірақ ең қызығы, одан шығу да мүмкін. Рас, оңай емес, бірақ бұл мүмкін. Мен тоқтатқым келеді, бірақ күшім жетпейді. Бұл қателік пе? Орысша парадокс деген сөз бар. Қазақша айтқа кеткенде екі ойда бір мағына екі ой. Адамдар көбінесе босап шығуға күш жетпей жатқанын сезгенде өзін кінәлайды. Ал шын мәнінде күш жетпеуі тәуелділіктің белгісі, адамның әлсіздігі емес. Мынадай мысал достар. Сіз батпаққа түсіп кетсеңіз, өз күшіңізбен шығып кете алмайсыз ғой. Солай ғой. Бұған мен әлсізбін деп ойламайсыз. Батпақтың сипаты сондай. Тәуелділік те сол сияқты. Оның механизмі. Қайталанған әрекеттер миға ләззат дағдысын қалыптастырады. Допамин көтеріліп, ми сол сезімді қайта іздей бастайды. Адам тоқтатқысы келсе де, ми бұрынғы жолды таңдайды. Бұл қолымнан келмейді дегенді білдірмейді. Бұл мен мұны жалғыз жеңе алмаймын деген сөз. Көп адам тәуелділікті тек ерік жігермен жеңуге тырысады. Ол да керек. Бірақ тек ерік жетпейді. Өйткені тәуелділік тек әдет емес. Бұл адамның жан дүниесімен, үмітімен, жүрегімен байланысты. Мұнда екі есік бар. Дұға, сиыныс дейді ғой. Шаршаған жанға дем беретін кішкі қолдау дұға. Бұл тек діни сөз емес, достар. Бұл ішкі әлемге сигнал. Мен жалғыз емеспін. Мен көмек сұраймын. Мен ашықпын. Егер адам жүрегін жауып тастаған болса, тәуелділік одан бұрын шығады. Кейбір зерттеулер ақштағы ұзақ мерзімді зерттеу көрсетеді. Рухани тәжірибесі бар адамдардың тәуелділіктен шығу мүмкіндігі 45-40% жоғары. Неге? Өйткені адамда ішкі тірек пайда болады. Дұға бұл әлсіздіктің белгісі емес, бұл жүректің тынысы. Келесі ерік. Сыртқы қадамның күші. Дұға ішкі күш, ерік сыртқы қадам. Иә, ерік жігер кейде құлап қалады. Бірақ міне бұнда қызығы, адам аз-аздан болса да, күнде бір қадам жасаса, ми жаңа жол қалыптастырады. Мысалы, темекіні бірден тастай алмасаңыз, мөлшерін қысқартудан бастаңыз. Интернетте ұзақ отыруды тоқтатуға қиын болса, таймер қойыңыз. Алкогольді тастай алмай жүрсеңіз, демалыс күндері ішпеймін деген шағын шешімнен бастаңыз.
ерік идеал болу емес. Ерік кішкентай, бірақ үздіксіз қадам. Келесі тәуелділіктен шығудың 5 нақты қадамы достар. Жалпы сөз емес, нақты әрекеттер керек. Бұнда біріншісі енді проблеманы мойындау. Мәселені сондағы. 50% шешім. Көп адам мәселені мойындамайды. Ал мойындау қалпына келудің бірінші есігі. Екіншіден, триггерлерді анықтау. Сізді ұстап тұрған нақты не? Жалғыздық па? Стресс пе? Сәтсіздік пе? Іш пысу ма? Себепті таппай шын емдеу болмайды достар. Кейбір адамдар ойлайды. Мен шаршадым. Мен қиындықтарды басу үшін, мысалы, өзімді тыныштандыру үшін алкоголь ішемін дейді. Болмаса, нервімді тыныштандырамын деп шылым шегемін дейді. Бірақ достар, шылым нервті тоқтатпайды. Ол қайта денсаулықты құртады. Ал алкоголь сіздің мәселелеріңізді шешпейді. Қайта ол мәселелерді көбейтіп, жанұяны бұзып, жұмыстан шығаруға сізге көмектеседі. Міне оның нағыз күші. Үшіншіден, әдетті ауыстыру. Ауыстырмай тоқтай алмайсыз. Өйткені ми бос орынды ұнатпайды. Жаңа әдет ұсыныңыз. Спорт, серуен, подкаст тыңдау. Болмаса қарапайым кітап оқу достар. Келесі 4-ші ашық сөйлесу. Бір адамға болса да мәселелеріңізбен бөлісіп оған айтыңыз. Темекі сұрау ұят емес. Бұл ақыл достар. Рухани демалыс жасау 5-шіден. Күнде 2-3 минут болса да шынайы ойлану, үнсіз тыныштық, жаратушы иеге Құдайға алғыс айту. Келесі сұрау. Бұл жүректі жеңілдетеді достар. Бұны расында да тексеріп бастап көріңіздер. Кейін байқайсыздар. Үміт бар, бостандық бар достар. Сіз өзіңізде әлсіз сезінген сәтте. Бұл сіздің құлаған жеріңіз емес, бұл сіздің оянатын жеріңіз. Ешқандай тәуелділік сізді жеңілмес күшпен ұстап тұрған жоқ. Жеңіс процесі былай басталады. Біріншіден мойындау, келесі дұға, келесі кішкентай қадам, одан кейін тағы бір қадам, және де тағы бір қадам. Бостандық бір күнде келмейді. Бірақ ол келе береді, егер есікті ашып тұрсаңыз. Қорытындылай келетін болсақ, егер сіз қазір шаршап тұрсаңыз, қолыңыздан келмей жатыр деп ойласаңыз, қайтсам екен деп жүрген болсаңыз, сізге бір ауыз сөз айтайын. Сіз шыға аласыз, бұл мүмкін. Сіз жалғыз емессіз. Сізден бөлек басқа қаншама адамдар сіз сияқты жағдайда болды. Біреу оны жеңе алмады, ал біреу жеңді. Біреу оны бастады. Сондықтан сіз де бастап жеңіске жете аласыз. Сіз жеңімпаз болуыңыз керек. Өйткені сіз жалғыз емессіз. Және жүрегін ашқан адамға бостандық боя болса да келеді. Дұға жүректің есігі. Ерік әрекеттің есігі. Ал бұл 2 есік ашылғанда адамның ішіне шынайы еркіндік кіреді. Өзіңізге бүгін бір кішкентай уәде беріңіз. Бүгін бір өзгеріс жасаймын, аз болса да. Өйткені барлық үлкен жеңіс бір шағын қадамнан басталады. Мінекей біздің бағдарламамыз аяғына да келіп жетті достар. Бізбен болғандарыңызға рахмет. Осы бағалы 10 минутты қиып бізбен болғандарыңызға алғыс білдіреміз. Сұрақтарыңыз болса бізге жазыңыз. Жаңағы сыйыңыз сондағы дұға. Ол дұғаны жасай алмай алсаңыз, бізге жазыңыз. Біз сізге қалай дұға ету керек екенін көрсетеміз. Жаратушы ие Құдай сізге жар болсын. Біз әлеуметтік жерлерде бармыз. Бізге директерге хабарласып жазыңыздар. Тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліңіздер. Лайк басуды ұмытпаңыздар. Және де осы подкастпен таныстарыңызбен, достарыңызбен бөлісіңіздер. Келесі жолға дейін сау, сәлеметті болыңыздар.